Өскемен көшелерінің қардан дұрыс тазаланбауынан көлік пен жаяу жүргіншілерге қиындық туған. Кейбір шағын аудандардағы ашылмаған жолды тұрғындар өздері күреп ашып әлекке түсуде. Ал жедел жәрдем секілді арнайы қызметтік техникалар дер кезінде діттеген жеріне жете алмай сағаттап тұруға мәжбүр. Қала ішіндегі қардың дұрыс тазаланбауынан көлік жолдарда тарылып қалған. Мәселен, мына Астана көшесі орталықтағы көлік көп жүретін жерлердің бірі. Бұрынғы 4 жолақты жол қазір өздеріңіз көріп тұрғанда 2 жолаққа айналған. Жолдың дұрыс тазаланбауынан халық қиналып кеттік дейді. Жаяу жүргіншілердің жолы қардан ашылмай, мектепке баратын бала оны жетектеген ата-ана қапалы. Міне, мектептің айналасы бәрі көрілмейді ешқашан. Мына жол вообще көрілмейді. Біз өзіміз қолмен көреміз. Кейбір ықшам аудандарға көшелердегі мына тау-тау болып үйілген қар шығарылмақ түгілі оны күрейтін техника бармайды екен. Күте-күте шаршап, үмітін үзген ел осылайша өз бетінше тіршілік жасап әлек. Жол қар басып жатыр, жүру қиын. Қыс басталғалы техниканы тазалап жүрген көргем жоқ. Жаяу жүргіншілер ғана емес, бірнеше күн бұрын жедел жәрдем көлігі де тазаланбаған жолда қалып 5 сағат бойы тұрып қалған. Қарға батқан ақ халаттыларды көлігімен қосып, әскери техника арнайы келіп шығарып алған еді. Ал аурухана секілді мекемелерге келетін жұрттың жайын айтудың өзі артық секілді. Міне, жол шетіндегі көлік қоятын орын алғашқы қар жауғаннан бері бірде-бір рет тазармаған. Ал батталған қардың қалыңдығы 30-40 сантиметрге жеткен. Ауырып келгендер діттеген жеріне жете алмай көліктері жиналып қатып қалған қардың кесірінен тұрып қалуда. Осылайша дәрігерлердің көмегінен бұрын өзге жүргізушілердің көмегіне жүгінуге мәжбүр. Ал қала әкімшілігінің қызметкерлері қар тазалаумен бір кәсіпорын айналысады. 80-нен астам техника, 110 адам бар. Үлгермей жатқанымыз рас деді. Мәселе қардың көптігі болып тұр. Қар көп түскеннен біздің жаңағы қызметкерлер үлгермей жатыр тазалап бар жерде. Қаңтардың ортасынан бастап адам саны көбейеді, қаржы өткен бөлінген бізге сол мәселе бойынша. Және де техника санын да көбейтеміз. Жол бойындағы құдықтардың қақпағы жоқ, құбырға арналған шұңқырлардың беті ашық қалған. Әне анадай ағаш немесе мынадай дөңгелек қойылып белгі жасалған. Бірақ бетін қар басып қалған 2 метрлік құдыққа кішкентай бала түгілі үлкен адам түсіп кетуі әбден мүмкін. Жан Болат Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.